инженерный факультет, ауыл шаруашылығын энергиямен қамтамасыз ету мамандығы не деп жатады. Бүгін менің баяндамамның тақырыбы электролитті диффузиялық өзгергіштің көмегімен электродты су қыздырғыштың қондырғысының қуатын реттеу. Яғни электродты су қыздырғышты эксплуатациялау кезінде судың меншікті кедергісін реттеу көптеген қиыншылықтарға алып келіп соғады. Соның ішінде суды қайта құю және де көптеген шығындар алып келеді. Осы электродты су қыздырғыштарды зауыттардан өндірген кезінде оның өзінің номиналды паспорттық мәніне байланысты қуатының номиналды мәніне байланысты оның меншікті кедергісі болады және де ол осы біздің табиғи суларға арналып жасалынады. Біздің аймақтағы, яғни географиялық орнына байланысты артизандық немесе бұлақтан алынған сулардың бір біріне жақын орналасқан бұлақтағы сулардың меншікті кедергісі әрқайсысынікі әртүрлі. Сондықтан да осы диффузиялық үлестіргішті пайдалана отырып электродты су қыздырғыштың қуатын реттеу болып табылады. Бүгінгі тақырып бұл жерде электролитті диффузиялық үлестіргіштің сұлбасы көрсетілген. Яғни бұның электролитті диффузиялық үлестіргіштің жұмыс істеу қызметі, яғни жоғарғы бұранды арқылы корпуста электролит құйылады. Корпуста электролит құйылады, ал төртінші бұранды арқылы, яғни бұл жерден электролит егерде артық болса, басқа электролит ауыстыратын болса, көбейетін бұранда. Үшінші бұл электромагнитті бұранда, бұл компьютерлік программа арқылы басқарылады. Оны келесі слайдтарда көрсетемін. Және де бұл оқшауланған электродты су қыздырғыш тізбегімен алтыншы және диффузиялық үлестіргіш құбырларымен жалғанған. Бұл жерде теориялық алғышарттар көрсетілген. Электролиттің диффузиялық үлестіргіштен құбыр бойымен тарауы, тарау жылдамдығының формуласы көрсетілген. Және де электролиттің құбыр бойымен қозғалу жылдамдығы үлестіргіш және құбырдағы ерітінді құрамының бір келке еместігіне тікелей пропорционалды, ал құбыр ұзындығына кері пропорционалды. Кез келген кіші бөлшектердің концентрациясы жоғары бөліктен концентрациясы аз бөлікке өтуі болды. Бізде бәрімізге белгілі диффузия құбылысы деп аталады. Және де бұл құбылысты біз Фиг заңына сәйкес ерітінді ағынның тығыздығын анықтадық. Және де электролит келетін құбыр бойындағы орнықты ерітінді құрамын бөлшектегі орнатылады. Соған сәйкес ерітінді құрамының ерітіндің қозғалу арақашықтығымен сызықты төмендейді. Бұл жерде осы формулалар бойынша есептеулер көрсетілген. Және де су қыздырғыштың фазалық тобын судың меншікті кедергісінің функциясы ретінде көрсетуге болады. Мұндағы номиналды топ және де коэффициент судың меншікті кедергісінің мәнінің номиналды мәнінің ауытқуын қарастыратын коэффициент. Су қыздырғыш тізбегінде орныққан судың меншікті кедергісі есептелінген мына формуламен есептеледі. Мұндағы коэффициенттер Фарадей саны және су құрамындағы тұздың концентрациясының өзгерісі, яғни дельта СК, ол судың номиналды мәнінен орныққан мәнінің айырымы. Электролит су қыздырғыш тізбегіндегі судың қандай да бір көлемі болғанда электролитке қосылған химиялық реагенттер мөлшері төменде формуламен анықталады. Бұл жердегі номиналды және орныққан шамалары реагенттің типіне байланысты. Диффузиялық үлестіргішке құйылатын электролитті дайындау қажетті химиялық реагенттер көлемі келесі формуламен анықталды. Тізбектегі судың меншікті кедергісі реттеуі химиялық реагенттер ретінде пайдаланған тұздар, олар натрий, кальцийланған натрий, тринатрий фосфат және натрий хлориді. Бұл жерде электрді су қыздырғыштың, электрді су қыздырғышта судың меншікті кедергісін реттеудің зерттеу нәтижелері көрсетілген. Яғни диффузиялық үлестіргішке біз 20 грамм, 40 грамм, 60 грамм тұздардың концентрациясы салған кездегі тоқтың мәнінің өзгергені. Яғни қызыл және көк жасыл осы үшеуі әртүрлі мөлшердегі электролит салынған кездегі тоқтың уақыт бойынша өзгеру тәуелділігі көрсетілген. Яғни 20 грамм салған кезде 25,
25 амперге дейін көтерілген, және ең соң 60 грамм салған кезде шамамен 30 амперге шейін көтерілді. Ал және де тура осылай судың меншікті кедергісі дәл осы сұрыптарға пайдаланған кезде 50-10-нан 25-30-10 аралығында төмендеді. Диффузиялық үлестіргіштің әркелік концентрациялы электролит және де әркелік типтегі суларды қолдануға байланысты тізбеттегі судың меншікті кедергісі мен электросу қыздырғыштың фазалық тоғының тәуелділігі көрсетілді. Тізбетті электрлі су қыздырғыштағы судың меншікті кедергісін реттеудің негізгі сұлбасы. Бұл жерде электродты электр су қыздырғышы бірінші, осы бізде ең маңызды қызмет атқарады. Бұл жерде суды, салқын суды осы қыздырады. Және осы арқылы бұл әрбір бөлмелерге және де суды пайдалану, қол жуылғанға суды, ыстық су, жылы суды пайдалану. И бұл жердегі диффузиялық үлестіргіштің атқаратын қызметі, егер де тізбекте тоқ төмендейтін болса, осы диффузиялық үлестіргіштің көмегімен контроль платадағы, біздің платадағы Arduino деп аталатын программа, компьютер арқылы жазылған программадағы сигнал келеді, мына төртінші клапан электромагнитті бұранда ашылады, яғни оқшауланған электр су жылытқышындағы тізбегіне электролит құйылады. Қорытынды диффузиялық үлестіргіштің оған қоса су қыздырғыш тізбегіндегі судың меншікті кедергісін анықтауға арналған орнықтан аналитикалық өрнектерді және де электролитті алуға керекті көлемдегі химиялық элементтердің жұмыс істеу принципі негізделген. Лабораториялық зерттеулер нәтижесінде үлестіргішке енгізілген электролит құрамы 20-дан 60 грамм аралығында өзгерген жағдайда электрлі су қыздырғышының фазалық тобы 1.46 және 1.96 есе ұлғайды. Ал тізбектегі судың меншікті кедергісі электролиттің типіне байланысты бастапқыда 50-10-нан 25 және 34-10 мәніне дейін азайды. Өтпелі процестің уақыт аралығы шамамен 40-30 минут. Диффузиялық үлестіргіштен электродты су қыздырғышты тізбегіне ену. Ену уақытысы 30-40 минут ішінде. Жылумен жабдықтау жүйе тізбегіндегі судың меншікті кедергісін тез арада реттеуге мүмкіндік беретін электролитті диффузиялық үлестіргіш құрастырылды. Диффузиялық үлестіргіш электрлі су қыздырғышын қолдану кезінде суды дайындау барысын, оған қоса судың меншікті кедергісін реттеуге еңбек шығын аз.